Павлодар қаласының орталық жағалауында «Достық фест» жастар фестивалі өтті. Онда Железин ауданының әртістері өнер көрсетті. Жаз мезгіл кезінде Ертіс променад сахнасында әр жұма күндері аймақтың әр ауданы қала тұрғындарына концерттік бағдарлама ұсынады. Сахна төрінде шығармашылық ұжымдар мен хореографиялық ансамбльдер, жастар дуэттер мен триосы, отбасылық шығармашылық әулеттер өнер көрсетті. Железин ауданының мәдениет үйінің әртістері шахар тұрғындарына үздік шығармашылық нөмірлерін ұсынды. Олар көркем өнерпаз үйірмесіне қатысады. Арнайы дайындалған әртістер жоқ. Біздің командада жедел жәрдем көлігінің жүргізушісі, әкімдік қызметкерлер, яғни әртүрлі салада жұмыс істейтін адамдар бар. Вадим Ягала туған жері жайында 4 ән шырқады. Оның әндері жан тербетеді. Әр шумағын тыңдай келе қала тұрмыстан, күйбен тіршіліктен жасырынып туған ауылына барғандай боласың. Туып өскен ауылыңның әр көшесі ыстық, әр жаратылысынан шабыт аласың, шаршағаның басылады. Жиналған қауым орындаушылармен бірге ән айтып би биледі. Железин ауданының «Достық фест» концертінің қатысушыларына алғысымызды білдіреміз. Барлығы өте қызықты, би шоуы да мықты. Қол өнер шеберлерінің бұйымдарын сатып алуға мүмкіндік болды. Мен мұнда ұлыммен келдім. Концерт керемет өтті. Ертіс променад сахнасына жұма күндері қала тұрғындарына әр аудан концерттік бағдарлама ұсынбақ. Әйгерім Тоқпанқызы, Евгений Мягченко, Аман Байымбет, Ертіс ақпарат.